Соңғы жылдары Сыр өңірінде күздік бидайдың өнімі көбейген. Мысалы, өткен жылы 2183 гектарға егілсе, биыл егістік 1000 гектарға артқан еді. Бұл дақыл Қызылорда облысының оңтүстігінде ғана егіледі. Ауарайы қолайлы Ақмай ауылында биыл 330 гектарға себілді. Ал күріштің әр гектарынан 71 центнерден айналдырылған. Бұл облыс бойынша үздік көрсеткіштердің бірі. Мол өнім алуға ауыспалы егіннің де әсері көп. Сондықтан диқандар мақсары егуді де дәстүрге айналдырған. Оның майын сығып ауылдықтарға тегін үлестіреді. Күздік бидай енді бізде қазір стекловидный, красный водопад, наз, үш сортымыз осы өзіміздің шаруашылық аудандастырылған егіліп атыр ғой. Өнімі былтырғы жылдары 20 центнерден, биыл да 20 центнерден келіп жатыр. Тұқым жақсы болмай, өнім жақсы болмайды ғой. Бізде енді екі жыл егілгеннен кейін ол өзі бірінші репродукция болып келеді. Екі, үш болғаннан кейін біз тұқымды қайтадан бірінші немесе элитасын алып қайтадан егеміз.